Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Ерназар. Короче, достар, бүгін біздер, короче, әшейін оттым и мына жақта біреудің не шықты да, Мира. Ивол деген. Ивол, егер осы видеоны көріп жатсаң, саған сәлем. Сенің мирыңа тұрдым да, видео қостым да, кіріп кеттім. Достар, телеграм каналға тіркеліп қойыңыздар, сол жақта барлық баланы танитын боласыздар. Телеграм каналдың ссылкасы описаниеде болады. Достар, айтпақшы, арна тез тез тіркеліп, 2000 подписчикке жеткізсек, 200 ақ подписчик қалды. Енді даже осы уақытта уже одан аз подписчик қалған шығар. Так, кірдім. Мына жақта мен, охо, мына жақта балдармен ойнап жатыр екен бұл бала. Не мод қосып тастаған, ей? Ой, Қазбек. Не қылып жібердің, Қазбек? Ей, мыналар ұйытқы соғып жатыр ғой. Бірден бір болған соң ұйытқы екен. Салам дейін да. Салам. Ой, қате жаздым мен осы. Ойбай, салам. Не жазылып кетті, не жазылып кетті. Кім не байқады сол, короче. Бұлардың енді жерін бұзып, сындырып зат істемей ақ қояйын, достар, иә мен. Нарда так не мод бар? Бүкіл мод бар ау деймін, иә. О, топор мод бар екен. Орте дейді. И не мод бар мына жағында? Жоқ қой мынада басқа. И ол, короче, сәлем. Сен топор қолданып білесің ба? Конечно. Достар, айтыңыздаршы, білемін ғой мен, иә? Білемін ба? Білемін ғой. Так, мынарда сіздерге мына жерін көрсетпей ақ қоямын ғой енді. Қалай алатын сіздерге көрсетпеймін, достар, мен бұны. Не дейді маған? Кит жаза сал дейді. Мыналар қазыбектер. Мынаны бүйтіп отыр ғой. Істеп берейінші, достар, ә. Заттарды. Бүйтеміз да, короче. И араға тұрамыз да. Бүйтеміз ғой, короче. И тұрамыз да, бүйтеміз ғой, короче. Чё там, достар? Мына топормен жұмыс істесең, ұйқы ма? Мына мирға кірсең, өлім ба? А, достар. Ұйқы ма, өлім ба дей беретіндер бар еді да енді. Мыналардың жерлерін қиын істемең дейді. Бүйтіп созып бере салайыншы мен. Қазбек. Мына баспаппын ғой. Бәсе. Тум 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 тум. Не дейді қиын? А, короче, бұларға зор сюрприз дайындап қоямын мен, достар. И бұл, егер көріп отырсаң, видеоны көріп отырсаң, кешірім сұраймын. Контент бұл, контент. Контент үшін неменеге бармайсың? А, неменеге бармайсың? Тупо мыналарға мен зор нәрсе істеп қоямын, достар. Тупо, тупо, тупо. Так, нарыдан маған не керек емес, маған керек емес қой да. Так, мынаны бүйтеміз да. Ой, Қазбек. И мынаны бүйтеміз. Мынаны бүйтеміз да. Мынаны бүйтіп қоямыз. Ештеңе байқамайды. Мына плитаны алып тастайын. Не дейді? Зат қыл деймін маған. Затты зат қыл деп тұр ғой сонда, иә. Карпет дейді. Зажигание тұтатып жібереміз да, и мына жаққа дым болмағандай бүйтіп бара саламыз. Просто мен ауылдарын құртқым келіп тұр ше бұның. Құртқанда просто маған қызық та. Біреудің ауылын құртып тастаған. Жарылмай. Мен жарған жоқ ма бұны? Не істеп жатыр? Ой, інілерім, айтпайсыңдар ма? Істеп беретін едім, інілерім. Пым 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 пым. Істеңдер, інілерім. Інілерім. Оу, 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 оу. Достар, қызық па осындай заттар? Түсіре беремін, маған бәрібір. Охо. Қазбек, мынаны алмадым ба не? Е, бәсе. Е, бәсе. Ішім бәрі мынандай болып қалды. Қанша уақыт болды? 9 минут болды ғой. Қысқартып тастадым. Қызық.